Черкесктен сөйлөйбүз, күн жакшы болсун, баалуу радио тыңдаучулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Башлайбыз биздин замандаштарыбыз деп аталган радио берүүбүздү. Бали жолдаштар, бүгүн бизде конакта Алимет Адем, Шынты Эр Адем, бос сөз айтпаган, айтканынан кайтпаган Караша Черкеш Республикасынын сыйлы юристи, андан башка Ички иштер министерствосунун ветераны Эдуард Абишев. Кош келдиңиз. Сау болуңуз келгенине, Эдуард. Мине сиздин жашооңуз көптөргө үлгү деп болот. Сиз сау жашооңузду мине ички иштер службасына багышлагасыз, кызмет кылгасыз. Элбетте, Абишевлердин тукумуңузда, каумуңузда ондойлор көп. Эми сизге да үлгү болгон адамдар бар. Сиз өзүңүз Орак элинесиз, Эркин Юрт аулунан да, онда да көп Шынты эр адамдар өзлөрүн жашоолорун мына аскерликпен, аскершиликпен багышлаганар бар. Сизде айелиңизде, өзүңүздүн агаларыңызда сол жашоо сайлаган. Сонун тарых акында айтсаңыз экен, эсе себеп болду да сол жолду сайлаганыңызга. Агам кардашы Абишев Хусейн Имамалиевич айтылган летчик болуп морской авиацияда кабуу эткен, кабуу болгон заманда. Сол кабуудан соң бизди үч кардаш болабыз. Ағаларым Иса Муса, мен сон айтқан сөздерімен шөмізді офицер болдық. Көп жылдар құлық өттік, сөйлесімізді пенсиядамыз. Бір ағам Астраханда тұрады сөйле, екіншісі ұлына кеткен, Америкада қонаққа, и мен өзім Орақ елінде сөйле пенсияда үйде ата юртында тұрамын. Есімге түсірген заманда Абишевларда бізде көп адамдар қауғада болған. Хусейн Имамалиевич Абишевтен басқа Асан Абишев болған, Яқып Абишев, Шам Абишев, Сөйін Абишев. Көп адамдар болған. Бізден Абишевлардан басқа айтулы, сыйлы адамдар есімге түсір алғанша айтайым. Бала болу есімде Алабердов, Мәңгілвей, Бек, Қызу, Қайнаған, қауғаның ерінде болған көп правительствен наградалары бар. Курман Акаев бар, Элгайтаровлар бар, Сүйюнов, Жәнібек Юнусовичтин акасы кабуу эткен. Көп адамдарды айтпагы болок, но со билгенимди эсимге түшүрүп турамын. Дядям Хусейн Имамалиевич абасы калган заманда дуа этпеген заманы бала болуп эсимде. Мен сону сураган эм, дуа неге этпейсиз дегенде бизге коммунистке болмайт дейди. 9 май болгондо мен аны кошламага барган заманда сурадым. Бираз да болсун Аллага инанган болорсуз дегенде бул айтты. Жашоо таттуу зат дейди. Биз кабуу эткенде парашют жетпей танет дейди. Парашютсуз уча танек дейди. Северный флотта Мурманскеде кораблдерди лизинговый Америкадан келет анын гуманитарный помощьту биз ушуп карап барган заманда немецлердин самолетлары келип согуш болгондо топливом да таусылды, ядроларым да таусылды, деңиздин үстүндө мен дейди, парашютта жок. Янатан самолетті тартып акедим суудун шетине шийим. Суудун шетинде агачылык, онда да самолетті түшүрсөң шашлякпан дейди. Сол заманда колум созуп Алладан тиледим дейди. Я Алла бир жашоо калдыраак болсоң калдыр деп дейди. Сол заманда бир 100 метрлик вак өсө таган агачылыктын жери көрүндү дейди. Сонда самолетту отурттум. Кайнаган кыстын заманы дейди, үкөн боран. О заманда лыжалар, кичке лыжалар болгон, самолеттин куйругунда турат анык дейди. Куйрук бети шашылган. Мен де самолет түшүрүп бир 5 метрге чыгып кеткен жок, самолет вообще атылды дейди. Сондан соң үкөн шарф бар эт дейди. Шарфты кортик менен военный кесип, жартып бөлүп, куруган теректин кабыгынан алып аямга карда жүргөндөй этип Эк суткадан да артык кардын үстүнөн минный полядан чыгып өзүбүздүн аскершиклерибизге советский властынын аскерине тылдан вражеский тылдан өзүбүздүн жерибизге 2 күндөн чыктым дейди. Сондай заттар эсимге түшөдү. Ондон башка Хусейндин бебеси акам агасы болот, Абишев Шахим. Жолдо кабуудан соң жолдош Лейтан эди. Асфальт бойын тазалап, асфальтты түзетіп. Сол заманда бір скорый помощь, УАЗик буханка деп айтылатаған, тоқтаған, сораған оралынғасынан арқылы өткенде. Бутов
Сөйлі онкология центры имени Бутова айтылады. Со бізім земляк казачий станицадан, Зеленчукский районнан яраланып көзі көрмеді. Со ағам қардаш Абишев шағым атқа отыртып, артына өзіне байлап, со окружениеден шығарып, нан госпитальге кеткен. Нан көзі көрге жоқ. Ну, ноғай екен білген шығаратан едім. Со жерде тоқтап, өзіне расқан. Сөрді сораған, надей-надей ауылдан мен бір ноғай қауғада шығарған әтті әнді. Набайтыған ол мен болғама, мен шығарғаман деп, сор көп иылар бір-бірімен қатынап тұратан еді. На дүниядан бақы дүния кеткішейм. Сол атлар есімге түсе тұрады. Ондан басқа айтағым, әлбетте оралында айтаман, оралынен өзім сол ауылдан ман. Көп айтымысылы ноғай халқында басқа ауылар да бар. Біріншісі сол герой Советского Союза Кумуков. Қалмырза. Ну, халқымыз сөйлеу кішкей болса да, айтымлы адамдар көп. Өсе тұрған яс адамдарға енді бір айтқым да келеді, тілегім де келеді. Сол кішкей халқым десе де, халқым кішкей болса, жүрегі үлкен. Неге десең, мен оқыған заманда айтатан еділер. Бойына қарама үлкен болса да, көзінің үлкендігіне де қарама адамның жүрегі үлкен болмауы керек деп. Халқымыз кішкей болса да, жүрегі үлкен, айтылған адамдарымыз көп. Со өсе тұрған яс адамдар оқуын ару оқып, әскершілікке барып, егізатлар еткендей келе тұрған міне 23 февральға оқуға түсіп, халқымды айттырып, ақылы адамдар болып, білімді адамдар болып шыққан көп. Сона бек разы боламын. И сөйле көп нелер де бар. Теченелер мұсылман арасында вахабист деп айтады, харидист деп айтады. Соларға қарыспай, бізде традиционный суннаман ислам діні бар. Дінімізде жүргендей сөйле өсе таған жастарға тілеймін, соныман жүргендей адас янына кірмей, біле таған, білімжі оқыған адамдарымыз да бар. Сордан сорап, аксияна кетпесе сонаға бек разы боларым деп біз өсе тұрған яс яхутқа тілеймін сол затларды. Эдуард, сіз мұны айттыңыз хабарларды негізде нағашыларыңыздан естігесіз, ауылдасылардан естігесіз деп. Әлбетте, ол заманда олар сізге бір ертегідей болып көрінетін адам болар еді сондай хабарлар. Ама сіз өзіңізде жасаңыз, сол затлармен байланыстырдыңыз. Сосындай қиын болағын, міне сіз шешен компаниясында да болдыңыз, онда да міне конституцияның жорығын тұтуда қарыстыңыз. Сол замандарда қатынасқанда сіз өзіңізбен бірге ол заманда ОМОН-ды басшылайтыныңыз, республикалық ОМОН-ды. Яс адамдарды алып кеткен үлкен жауаптылығыңыз да болған, ең ауыр сізге не зат еді? Сондай міне соғыстардан ерде қатынасқаныңызда ауырлық, қиындық дегендей өзіңізге зат қиын болды да? Ашы сол қиын замандарда болды. Қиын болса да біз присяга бергенбіз. Бізге қайық айтса, соняқа бармаға тиісілі еді. Менімен барған еді, әнтті бізім ноғай егіт яслар, Китаев Алик, Карасов Султан, Кумуков Ахмет, Даулов Ахмет, Атуф Муслим, Кубанов Едик, Дюрменов, может, біреуілерім атқанда орман, уже көп заман кетеатыр. Орның басқа мүлеттілерден де Қарашай, Шеркеш, Абаза, Орыс, Грек, Татар, көп мүлеттілер бар еді, интернациональный едік бізім құлы өткен еріміз. Соларды әкеткен ерден әрбір адем анасы бар, әрбір адем анасының баласы. Соларды сақлап, көтірсінде сау етіп, әкелікті кәрлеп, сонаға бек ойы болып, соныма бек қиланған ем. Ондан да басқа, онадан да алдын айтқамын көп адамға, халқ қиланып, қайдан мүлет болса да халқтың қиланғанын көрсең, жүрегің ауыр болады. Біз барған жерде шешен халқ та бар еді, ингуш халқ та бар еді, дагестандар да бар еді, орыслар да бар еді, көп мүлет бар еді. Шешен халқпен олар да сөйтіп бек қиланды. Қауғада, қайдан қауға болса да, мен жеңгеме деп айтпа, бек қиын. Екі жағында да бар жойтқан адамдар. Сонан себеп қауға деген арузат туы, қауға болмасын, игілік болсын, татымлық болсын, күн ярқырап, особенно өзім халқыма жүрегім бек ауырайды. Халқым жолы ашық болып, нәсіплі болып, татымлы болып жашағандай соны сақлаймын. Тынышлы замандарда да қиынлы уақытлар болады. Неге десең, міне
su alatan yıllarda, 2000-ci yıllarda, 2002-ci yıllarda siz kutkaru üçün degen medalmen sağalandınız. Onun da manesi sizge ikon, bir xabarlasuumuzun birisine siz aytkanınız en de bahalı medallerin birisi. Zat üçün eken, bunu bizim karavuşlarga da xabarlasanız eken. Aşı oldu, mağa bek ısı medal dep sanagaman, ne de sen yarqıragan kün yanıp, yılıtıp turgan zamanda Allah'ın nesmen bolur su gelip avulumda sütüp su aldı, halkım kıylandı. O zaman da bir şey de oylanmay, Çerkes kalasından avulga yetip, lotkam aradı, lotkamda arayıp, koptırıp, sonağa minip, kov adem şıkardım. Dep, kuru yattak ademlerden 70 adem şıkargaman yer almay tağan lotkaman. Yürüp yaldalmay tağan kart kurtkalarda ordu sanaganda yok ban. Ertengtek dete bir 8'ler bolmay men suğa girip keşte yetewlerden son sudan çıkkaman so zamanda. En köbü dete bir 100'ge yuğ adem çıkargaman aşı 10-78'si köşünçe yür almay tağanlar yataklar kart kurtkalar edi. Ondan sonra da bir 30'a yuğ suda kağan şalmay kağanlar da ortada şağırdım. Sonun sebep o şarganımda sonuna medal üçün de etpeysin o zatlarda onu oylanganda etpeysin. Prosta halkın kıylanan zamanda sorun kötürsün de şarıp avulda bir adem de suğa getpey sauğanına sonra bütün de bek öktömsülü olup süyünüp so zamanda bek razı oğanım özüm özüm gede. Ondan son soğa var pravitilisi etip onu bizim MVD'a Netke yok, правительство представляет это, со за спасение погибавших деп, сондай бир медаль да келди. Сау болуңуз, мына хабарласууңузда сиздин сөзүңүздө көрүнөдү, сиз тууган элди, халкты, аулуңузду, бүтүн дөбөк сүйөтаныңызды, сыйлытын шайылга чыкканда сиз өзүңүздүн тууган юртуңузга кайткасыз. Незаптан жашайсыз, атпан карлыйсыз да бүгүнкү жашооңузга дейди. Бүгүнкү жашоом со аулда кулук таусулмайды, табылады. Үйде вақт жоқ құлықтарды етем мен қолымнан келсе ауылдағы қоңсыларымға қолласаман жолдастарымға құлық табыла да ауылда да заманым біраз бос болса то балық сылайсың то жолдастарыңмен біраз отырып тыңшаясың со көбісінше ауылда бір етлік зат бар болса мешітте құлық бар болса клубта спорт зал бар соларға қолласып Sonda kulluklarda etip yürüsem de bek süyünüşlü olaman. Sonda izatlarımdan yürümen de özüm-özümde aldandırıp baka avuldama kovuşmuşu yurtunda. Sağ olunuz Eduard. Bugün kelgeninizge, xabarlaskanınızga kele atırgan bayramlarıma men sizde kutulayman. Atalıqtı saqlaşının künü ol sizin bayramınız. Birden sağ oluq sizge, ayelinizge. Eliңizге дендей. А bizim телекарашылардын эсине мен саламын. Бүгүн бизде конакта Караша Черкес Республикасынын атказанган юристи, bizim Ишки иштер министерствосунун ветераны Эдуард Абишев. Yerlerde Siz zaman Ya zaman
Уфа қаласындағы орталық ипподромында түнеуінлердің Ноғай продюсері Батыр Матакаевтың Ильгар Самедовтың ұйғынлауымен Ноғай Ясияқа бірігуінің қатынасуымен қысқа метражлы «Датсы» деген фильмнің презентациясы озды. Бұл фильм Россияда соғылған үшін халықлар ара өлшемлі кинофестивальдерде көрсетілмеге қарарланады. Мұнда бас орын Латвиядан суретші Датсы Штраусаға берілген, оның «Йойлып баратаған аз санлы Қарабах асылы атларға сүйуі» яшауында бұрылғысылы болғанын көрсетілген. Күн яхшы болсын, бағалы юлдаслар. 29-шы қаңтар айында Центральный Московский ипподромда, колонный залында фильм «Датсы» деген көрсетілді. О киноды промоутерский компания Unicorn Challenge деп снимать етті. Сол промоутерский компанияның бір иконы бізім Ноғайымыз Батыр Матакаев. Со мероприятияды бізді Союз Нобельской молодежи организациямыз қатнастық атқармаға. Сондан себеп бірару кетті, көп положительный отзывлер кинодың ақынанда мероприятиядынанды в целом естік. Сау ол дейміз, саулай қатнасқан адемлерге, ама бек көп сауғалы әм сүйдімлі затлар еткен. Unicorn Challenge пен Союз Ногайской молодежи көп тен бертілі бір-бірімен қатнасады, бір-біріне шалысады, көп мероприятиялар атқарылған, ама әнті атқарлақты көреміз, сонман шалысамыз. Союз Ногайской молодежи 15-ші елдан бертілі Москва қалада жиылған. Ноғайлар, Ноғай Ясияуқады жиып, тарихын, маданиятын, тілін мұтпасқа шалысамыз мұнда. Фильмнің продюсерлары, бұл компаниядың кетекшілері Батыр Матакаев пен Ильгар Самедов қараушыларды бұрынғы асылы атларды сақлаудың сұрауына ес бермеге шақыру өтеділер. Айтулы Қарабах атлардың бақтысы, Ноғай асылы атлардың бақтысымен ұсайды. Әуелде патшалардың мен ханлардың қаралыларын ярасқылаған көп санлы Ноғай атлар жоқ болып кеткендер. Бұрынғы асылы атларды сақлау, ем қарау, атшылық тармағында басылапқа есеп болмауы керек, дейділер ұйғынлаушылар. Сол Ноғай атларды қайтарып, Ноғай атларының жолын ашып жақшын басыламыз деп айтпа ойлақна проекті. Біз сөйлі научно-исследовательский институттың басылармандық сөйлейміз, академиклермен сөйлейміз. Академия Скрябинадың студентлеріне практически ветеринарный факультеттің практически құлықларын озғартамыз Москва, ипподром, Москваның тогорогында икон-конный заводлардан ерді. Сол затларды терінден қатнап, академический знаниелерді, академический білгілерді алғаннан соң біз етпе бөлек біз Ноғайлардың атларын бір шейден басламаға керек. Атларды қайтарияқ үшін басында сен атын сыпатын аңламаға керексің. Анысын ДНК-сын аңламаға керексің. Сондан себеп, сонаға келі үшін біз алысамыз сол затларды. Фильмді шығаратаған авторлар, режиссерлар, продюсерлар алды да, жоғары дәрежелі кинофестивальдерге шықпағы ойланадылар. Біз болсақ, бұл фильмнің соғылуында қатынасқан ердестерімізге икон етімсілерді сағынамыз. Менің яным түстің бүгін тағы да сағынтып әсімге
Әлі радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов ән журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын. Яхшылық паңалыңыз.